Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Менің есімім Исабеков Жасұлан Жайықұлы, Ақтөбе қаласы Қаныш Сәтбаев атындағы орта мектеп лицейінің география пәнінің мұғалімімін. Бүгінгі сіздерге ұсынып отырған тақырыбым географиялық есептерді шығару жолдары. Енді неге осы тақырыпқа тоқталып деген сұраққа тоқталатын болсақ, қазіргі таңда бізде пәндік олимпиадалар болсын, ұбт тапсырмалары болсын, енді мына функционалды сауаттылықты арттыруға бағытталған пиза тапсырмаларымен қатар географиялық есептерде өте көптеп кездеседі. Енді осы тұрғыда географиялық есептерге соның үшін кеңірек тоқталғым келіп тұрғаны, бізде география пәні ауызша пән болғаннан кейін көп жағдайда біз теориялық тұрғыдан ауызша қарайды да, оқушылар да кейбір әріптестерде есептер, практикалық тапсырмаларға келгенде өз деңгейінде өтпей қалып жататындығы жасырын емес. Сондықтан енді кейбір географиялық есептердің оңай шығару жолдарына тоқталғым келіп тұр. Енді бізде ұбт-да соңғы 2 жылдық ұбт-ны зерделеу барысында мен байқағаным, бұрынғы тапсырмаларда көбінесе бізде масштабқа, температураға қатысты тапсырмалар болса, есептер қазіргі кезде оның ауқымы кеңейіп келе жатыр, және логикалық тұрғыдан да кеңірек ойлануымыз керек. Енді мысал үшін бірінші есепке қарасақ, оқушылар мектептен 315 градус азимут бағытында орналасқан орманға саяхатқа барды. Оқушылар мектепке жету үшін таңдайтын бағыт деген есептеме берген жағдайда, басында көпшілік оқушылар солтүстік батысты, кейбір тәжірибелі әріптестеріміздің өзі осы тапсырма жауапты қабылдап жатыр. Шын мәнінде бұл қате жауап. Неге деген бұны зерделеген уақытта 315 солтүстік бағытты көрсетеді деп осы жерде оқушылар мына цифрға тоқтап қалып жатыр. Енді біз сұраққа назар аударуымыз керек. Сұрақты қарап отырсақ, біздің негізгі сұрағымыз екінші жолда жатыр. Оқушылар мектепке бару, жету үшін, кейін қарай қайту үшін қандай жолды таңдау керек? Яғни бұл жағдайда бізде солтүстік батыс емес, оңтүстік шығыс. Жаңа айтып отырған 315 дегеннен кейін балдар солтүстік батысты таңдап отыр. Бізде кейін қайтатын жол керек. Яғни жауап шығады оңтүстік шығыс немесе 135. Осындай сұрақтарға біз балдарды баса назар аудартуымыз керек толық уақытта. Осыған ұқсас тағы бір есепке қарап өтетін болсақ, азимутқа байланысты оқушылар 45 градус азимутпен 1 километр, 135 градус азимутпен 1 километр жүріп өтіп, кейін қарай қайтуы тиіс жол азимутты тап дегенде, бізде енді көп жағдайда 90 градусты шығарып жататындығын байқаймын. Неге деген сұраққа тоқталсам, енді неге қателесіп жатыр, 90-ды қайдан шығардым? Бұл жерде көпшілігі таңдайды 45 пен 135-тің арасы, яғни жақын сан 90 дегенге тоқталып жатады. Бұл жерде де бізде қате пікір шығып жатады. Енді қарайтын болсақ, біз азимутпен жүруімізді алсақ, міне азимутпен жүргенде біз 45 градусымыз, яғни солтүстік шығыс 45 градус 1 километр жүрдік. Мына жерге келгеннен кейін біз келесі жүру бағытымызды таңдаймыз. Яғни 135 градус жүретін болсақ, тағы да 1 километр, яғни оңтүстік шығысқа қарай жүрдік. Енді кейін қарай жүру бағытымызды таңдасақ, оңай ғана біз 270 градусқа жүру керектігін аңғарамыз. Бұл жерде қарапайым жолдармен біздер балаларды сұраққа баса назар аудартып отыруымыз керек. Осыған ұқсас енді келесі есепке тоқталатын болсақ, масштабқа қатысты есептер. Енді масштабқа қатысты есептерді көпшілік оқушыларымыз, әріптестеріміз шығарып, бірақ бұл өте көп кездесетін болғаннан кейін уақыт жоғалтып жатады. Енді осы жерде қарапайым тез шығару әдісіне тоқталатын болсақ, біріншіде есепті қарап отырсақ, жер бетіндегі нүктенің арақашықтығы 225-ге, ал картада 9 см-ге. Бізге масштаб табуымыз керек. Бұл жағдайда біз ең қарапайым 225-ті бөлеміз 9-ға. Бізде жауап шығады, шығарып көрген кезде 25. Енді бұл километрмен тұр, бұны біздер сантиметрге айналдыруымыз керек. Осы жерде келеді, бізде көпшілік оқушылар уақыт жоғалтып жатады. Мына километрді бірінші метрге айналдырады, оны сантиметрге айналдырады, бірнеше жолда. Ал енді осы ең қарапайым жол, біз тек 5-0 қосып отыратын болсақ, үнемі бұл өзі автоматты түрде сантиметрге айналады. Яғни біздер бұл жерде оңай жауабын тауып аламыз. Яғни есептеуді азайтуға болады. Осыған ұқсас кері тағы есепті қарайтын болсақ, бұл жерде бізде масштаб пен картадағы арақашықтық белгілі, енді жер бетіндегі нүктені табу керек. Бұл кезде біз керісінше көбейту жүргіземіз. Яғни 5 см-ді 300 мыңға көбейтуіміз керек. Бұл жерде де бізде ең оңай жолы бұны бірден километрге айналдырып соңымыз болады. Мына жерде 5-0 қосса, мына жерде қысқарту жүргізе қойып, 3-ті 5-ке көбейтсек, біздің оп-оңай ғана 15 километрлік жауабымыз шығады. Бұл жерде де енді оқушылар шығарады, бірақ көбінесе бізде жаңа айтқан уақыт жоғалтады. Алатта 5-ті 300 мыңға көбейтеді, оны метрге айналдырады, километрге айналдырады. Бұл жерде біз көптеген уақыттан ұтылып қалып жатамыз.
Енді тағы бір осы температураға қатысты есептерге тоқталып кететін болсам, мысалға мына жерде де кейде оқушылар қарапайым есеп болып көрінгенмен қателесіп жатады. Мысалға бұл есепті бергенде кейде оқушылар бізде Ақтау немесе Атырауды таңдап жатыр. Неге дегенде әрбір қатені біз зерттейміз ғой. Неге деген сұрақ туындаған кезде олар жоғары температура осы екеуінде дейді. Бұл жерде бізде жоғары температураны сұрап тұрған жоқ. Қарасақ ауытқу, яғни амплитуданы сұрап тұр. Біз оны табу үшін қарапайым мына цифрларды бір-біріне қосып шықсақ жауапты шығаруға болады. Бұл жерде бізде мысалы ең жоғары температура Петропавл қаласының оңай ғана шығарып аламыз. Енді мына жерде тағы бір есеп, яғни логикаға сүйенуіміз керек. Мына жерде бұл есепті бергенде оқушылар менде көбінесе тосылып қалып жатыр. Ешқандай цифр жоқ, біз қалай шығарамыз дейді. Бұл жерде біз логиканы қосамыз. Мысалға дүние жүзіндегі ең жоғары максимум температураны алып қарайтын болсақ, 20-шы ғасырда бұл бізде Әл-Азиз қаласында болды, плюс 58 градусты көрсеткен деген бізде географтар барлығымыз жақсы білуіміз керек. Ал ең минимум температураны алып қарайтын болсақ, Антарктидада Восток станциясында көрсеткен болады, минус 89-да 2 градус. Енді бізге екі жоғары төмен температура белгілі болғаннан кейін амплитуданы табуымыз керек. Оларды қосқан кезде бізде ең қарапайым ғана 147-де 2-ні шығару арқылы есептің жауабын таба аламыз. Кейде бізде осындайда есептер кездесіп жатыр. Бұл жағдайда бала тосылып қалмау керек. Цифр жоқ, нені есептеймін деп. Бұл жағдайда жаңа айтқан максимумға, минимумға назар аударып біз географиялық білімімізді қосамыз. Міне әріптестер, енді көріп отырғандарыңыздай осындай қарапайым нәрселерге назар аударту арқылы мен ілкі жұмыс жасап жүргенмен қазіргі уақытымды салыстырып қарайтын болсам, оқушыларда біршама динамика бар екендігін байқауға болады. Енді әрине бала болмаса қателеседі, бірақ кейбір осы нәрселерді жібермеуге тырыстырып жатамын. Оның өзі баладан жоғары нәтиже күтуге үлкен септігін тигізеді.